Сәлеметсіздер ме, құрметті 5-ші сынып білім алушылары. Бұл видеода біз сіздермен 5-ші сынып 2-ші 90-ның 2-ші жиынтық бағалау тапсырмаларын қарастыратын боламыз. Бұл жиынтық бағалауда сіздер қайталау керек болған тақырыптар, жай бөлшектерді, аралас сандарды, көбейтуді, бөлуді және өзара кері сан тақырыптарын бір қайталап оқып шығуларыңыз керек. Жалпы бұл жиынтық бағалауда 4 есеп келеді. Әр есептің мысалдарын толық шығарылуымен қарастыратын боламыз. Видеоның соңына дейін мұқият қараңыздар. Ал бастайық. Біріншісі, амалдарды орындаңыз дейді. Бұл жерде келген есептерді қараңыздар. Жай бөлшектерді бөлу және көбейту тақырыбы. Ал біріншісінің асын бастайтын болсақ, бұл жерде берілгені 16-дан 11-ді бөлуіміз керек екен 16-дан 17-ге тең болады. Бөлу ережесін еске түсіріңіздер. Бірінші бөлшекті өзгеріссіз жазып алып, бөлуді көбейту таңбасын ауыстырып, екінші бөлшекке кері сан жазатын едік. Яғни алым бөлімін орнын ауыстырып жазамыз. Осы жерде асықпай қысқартуды орындаймыз. 16 мен 16 қысқарып орнында бір қалады. Ары қарай қысқаратын сандар жоқ. Демек 17-ден жауап 11-ге тең. Есеп аяқталды асы. Әсі. Бұл жерде де бөлуге келген мысал. Берілгенін жазып алдық. Бөлу ережесін тағы да еске түсіріңіздер. Бірінші бөлшек өскенде жазылады. Бөлу таңбасы көбейтуге айналып, екінші бөлшектің алым бөлімін ауыстырып жазамыз. Осы жерде тағы қысқаратын сандарды қысқартып алайық. 12-лер қысқарды, қалды. Көбейтетін болсақ, 7-ден 3 деген жауап. Келесі Б. Бұл жерде енді көбейту амалы. Көбейтудің ережесі қарапайым ғана еді, алымын алымына, бөлімін бөліміне көбейту. Бірақ та асықпай біз есептеуді жеңілдету үшін қысқартып алуымыз керек. 13 пен 39 қысқарады, 13-ке қысқартсақ, 39-ың орнында 3 қалды, 13-тің орнында 1 қалды. Сонымен қатар 6 мен 12-де қысқарады 6-ға, 12-ның орнында 2, 6-ның орнында 1 қалды. Ал енді қалған мәндерді көбейтетін болсақ, жауап 6-дан 1 екен. Ең соңғы В есебі, бірінші есептің берілгенін жазып алайық. Бұл да жай бөлшектерді көбейтуге берілген есеп. Алдымен асықпай қысқартып алайық. Есептеуімізді жеңілдету үшін 13-терді қысқарттық. Сонымен қатар 8 бен 24-те қысқарады өзара 8-ге. 24-тің орнында 3, ал 8-дің орнында 1. Қалған мәндерді бір-біріне көбейтсек, алымы 1 мен 1-дің көбейтіндісі 1, бөлімі 3 пен 1-дің көбейтіндісі 3-ке тең. Есеп аяқталды. Келесі екінші есепті қарастырайық. Бұл жерде де амалдарды орындаңыз деп тұр. Есептерге мән беріп қарайтын болсақ, бұл жерде аралас сан, натурал санның өзара бөлу керек және аралас санды аралас санға көбейту керек екен. Алдымен берілгенін жазып алайық. Асы 1/12-ден 5-ті бөлуіміз керек екен 17-ге. Аралас санды біз ешқашан сол күйі, берілген күйі бөле алмаймыз, көбейте алмаймыз. Оны міндетті түрде бос бөлшекке айналдыруымыз керек. Біздегі бұл 12-ні 1-ге көбейтіп, оған 5-ті қоссақ, 12-ден 17 болады. Бөлеміз 17-ге. Ал енді бөлу ережесін қолданайық. Бірінші санға өзгеріс енгізбейміз, өз күйінде жазамыз. Бөлу көбейтуге айналады да, қасында тұрған санға кері сан жазамыз. 17-ге кері сан ол 17-ден 1. Енді асықпай қысқартып алайық. Осы жерде есеп жеңілдетеміз. 17-лер қысқарды, 1 қалды. Қалған қысқаратын сан жоқ. Демек, жауап 12-ден 1. Бірінші есеп аяқталды. Келесі есебі 41-ді, яғни натурал санды бөлуіміз керек 2/15-ден 11 деген аралас санға. Бұл жерде енді біз натурал санды өзгеріссіз жазып алып, аралас санымызды міндетті түрде бос бөлшек түріне келтіруіміз керек. Бөлшектің бөлімі өзгермейді, сол үшін бірінші кезекте ойланбастан жазып алдым. Ал енді 15-ті 2 көбейтсем 30, оған 11-ді қоссам 41. Ары қарай енді бөлу ережесі бойынша бірінші санды өзгеріссіз жазып алып, бөлуді көбейтуге айналдырып, қасында тұрған санға кері сан жазамыз. 41-ден 15 деп алым бөлімін ауыстырып жаздық. Сонымен қысқаратындар 41 мен 41 қысқарып кетеді, орындарында 1 қалады. Ал 15-ті 1-ге көбейтіп, оны 1-ге бөлгенмен нәтиже өзгермейді. 15 деген жауапты аламыз. В. Бұл жерде енді аралас санды аралас санға көбейту керек. Ол үшін не істейміз? Міндетті түрде ойланбастан бөлшектің бөлімдерін өзгеріссіз жазып алып, оларды бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 24-ті 1-ге көбейттік 24, 5-ті қостық 29. 29-ді 1-ге көбейттік 29, 3-ті қостық 32. Екі жай бөлшекті бір-біріне көбейту ережесін қолданайық. Алдымен не істейміз? Әрине, қысқартып аламыз. 29-дар қысқарды. Сонымен қатар 32 мен 24-те 8 санына қысқарады. Демек 24-тің орнында 3 қалады, 32-нің орнында 4 қалады.
Cevap 3'ten 4. Biz mindet türde buruz bölşek olup şıkkan cevapta aralasan kaynalırıp koyumuz kerek. Sonda cevap 1 bütün 3'ten 1 2. Есеп аяқталды. Ар қарай 3-ші есепке назар аударыңыздар. Бұл жерде шарты берілген бөлшектерге кері бөлшектерді жазыңыздар дейді. Біріншісі бізде қараңыздар 5/5. Ол аралас сан, иә? Оған кері сан жазуымыз үшін біз оны міндетті түрде бұрыс бөлшек түрінде жазып алуымыз керек. Оның бұрыс бөлшек түрі 5-тен. Бөлшектің бөлімі өзгермейді. Ал алымы 5'te 5'e köbeytik 25, oğan 1'de qostuq 26. Osu bölşekke keri bölşek, onda alım bölümün austıratın bolsaq 26'dan 5 boladı. Alım bölümün austırıp oturup jaza salamız. 31'den 1, oğan keri san 31 sanının özü. Kelesi b'dan a deydi. Artten korkudun kajet jok, bu jerde de keri san jazgan kezinde alım bölümün austırıp jaza salasızlar. Kelesi 5'ten x deydi. Onu biz x'ten 5 деп кері санға айналдыра аламыз. Келесі 3x'ten 2a дейді. Демек 2a'dan 3x деген кері бөлшек болады. Ең соңғысы 3b'dan 7a дейді. Демек 7a'dan 3b деген кері бөлшекті аламыз. Сонымен есеп аяқталды. Ең соңғы 4-ші есебіміз. Бұл жерде мәтінді есеп. Асықпай оқып алыңыздар. Бұл жерде берілген шаршының периметрі 15/5 сантиметрге тең деп. Шаршының қабырғасын табыңдар. Одан кейін шаршының ауданы неше квадрат сантиметр болады дейді. Енді көз алдыңызға қандай да бір шаршыны келтіріңіз. Шаршы, яғни ол бізде квадрат. Оның қабырғасын а дейтін болсақ, периметрі 4 қабырғасының қосындысы, яғни 4а. Бұл жерде бізде оның периметрі нақты беріліп тұр. Оның периметрі тең екен 15/5 деген санға. Осы жерден біз шаршының қабырғасын табыңдар деген сұрақтың жауабын таба аламыз. Ол үшін біз а шаршының қабырғасы еді. Оны табуымыз үшін 15/5 санын бөлуіміз керек 4-ке. Бөлуді орындап алайық. Бұл жерде аралас санды бөлуіміз керек болып тұр. Қандай да бір натурал санға, яғни 4-ке. Аралас сан ешқашан өз күйінде бөлу, көбейту орындалмайды. Міндетті түрде оны бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 15-ті 5-ке көбейтіп, 1-ді қосқан кезімізде 76 сан шығады. Бөлуіміз керек еді 4-ке. Бұл жерде бөлшекке өзгеріс енгізбей жазып алып, бөлуімізді көбейтуге айналдырып, 4 санына кері сан 4-тен 1 деп жазамыз. Көбейтуді міндетті түрде ескеретініміз қысқарту ұмытпауымыз керек. 76 4-ке қысқарады. Қалады орнында 19 саны. Демек, көбейткен кезімізде 5-тен 19 шығады екен. Бұл бұрыс бөлшек. Міндетті түрде біз оны аралас санға айналдырып қоюымыз керек. Яғни ол деген сөз 3/5 4 деген аралас сан екен. Бұл жерде біздің тапқанымыз а, яғни қабырғасының мәні 3/5 4 сантиметр. Келесі сұрағында шаршының ауданы неше квадрат сантиметр дейді. Енді дәл осы шаршының ауданы қабырғаларының көбейтіндісіне тең, немесе қабырғасын бір-біріне көбейтетін болса, ол квадратына тең деген. Квадрат осы екі қабырғаның бір-біріне көбейтіндісі деген мағынаны білдіреді. Демек, біздегі қабырғасының мәні 3/5 4 еді. Оны өзіне көбейтетін болсақ, екі рет біз табамыз ауданының мәнін. Енді есептейік. Аралас санды аралас санды көбейту үшін не істейміз? Бөлшектің бөлімдерін өзгерсіз жазып қояйын. Өйткені бұрыс бөлшекке айналдырамыз. Ол кезде бізде бөлшектің бөлімі өзгермейді. Ал енді алымына не жазамыз? Алымына 5-ті 3-ке көбейтіп, оған 4-ті қосып жазамыз. Сонда мәні 19-ға тең болды. Енді сіз баған түрінде көбейтіп болсын, 5-ті 5-ке көбейте аласыздар 25, 19-ді 19-ды көбейтіп есептеңіз, қанша шығады? 361 деген сан шығады. Енді бұл да бұрыс бөлшек, ол күйінде қалдыра алмаймыз. Аралас санға айналдырып қоятын болсақ, 361 санының ішінде 25 неше рет кездеседі? Баған түрінде бөлуді орындап қарайтын болсаңыз, бұл жерде бүтін бөлігі 14-ке тең, бөлшектің бөлімі өзгермейді 25, ал қалған қалдығымыз бізде 11-ге тең екен.
дәл осындай сантиметр квадратқа тең екен ауданы. Осымен құрметті білім алушылар, жиынтық бағалаудың барлық тапсырмаларын толық шығарылуымен қарастырып біттік. Түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийге жазсаңыздар, міндетті түрде жауап беріледі. Ұнаған болса, түсінікті болса, міндетті түрде лайк басып қойыңыздар. Ал каналды жоғалтып алмау үшін міндетті түрде каналға тіркеліп алыңыздар.